Ассаламу алейкум, барша Қазспорт арнасының көрермендері, барша волейбол сүйер қауым. Қазспорт арнасының эфирінде ұлттық лига волейболдан ерлер арасында Қазақстан чемпионаты және Алтай мен Есіл командалар арасындағы кездесу. Бұл Тараз қаласы және Тараз арена спорт кешені және әр күн өткен сайын мне Қазақстан чемпионатын көркі қызық келе жатыр десек болады. Өйткені мынау чемпиондыққа да талас барынша жоғары деңгейде өтіп жатыр. Мысалға Алтай командасында 3 ұпай бар. Егер бүгін ұтатын болса, олар екінші орынға көтеріліп кететін тамаша мүмкіндікке ие. Және дәл сол секілді Есіл командасында 2 ұпай. Бірақ та мынау екінші орында тұрған Буревестник және Атырау командалар, мысалы Буревестник тек қана бір кезеңде ұтылған екен, ал Алтай болса 4 партияда жеңілген. Бірақ енді 3 ұпайы бар. 2 матчтың біреуінде жеңіп, біреуінде ұтылды. Дәл сол секілді Есіл де 2 ойынның біреуінде жеңіп, біреуінде жеңіліп қалды. Ну и вот открывающая наш матч подача Тарасова. Сразу прием хороший и атака великолепная со второй зоны. Ну и не менее классный блок вот здесь. Первое очко за усть-каменогорцами. Давайте еще раз посмотрим. Здесь Шварцков отличный блок выставляет, не позволив оппонентам реализовать атаку. Дұрыс қабылдамады. Дұрыс қабылдамады. Есіл және осындай соққы жасап кетеді ғой енді. Допты дұрыс қабылдамағаннан кейін Шварцков Александр өзі бастады, өзі қорытындылады. Сонымен бұл ойынның бірінші кезеңі аяқталды. Бірінші партияда жеңіске жеткен Алтай волейболшылары. Осылайша міне бұл екінші партияда Рафаэль Гилязудиновтың командасы 25-22 есебімен жеңді. Тағы да партия есебі 2-0. Енді Есілге қазір үшінші кезеңде жағдай шиеленістіру керек. Әйтпесе ұтылады бұл ойында. Қарқыны өте күшті қазір қарсыласының. Міне 25-20, 25-22. Енді қазір шайдан кейін үшінші кезеңді тамашалаймыз. Ол қалай аяқталатынын қазір дәл айту қиын. Арнамыздан алыстамаңыздар. Екі ұпай басымына дейін жалғаса. Сәкен Қайырғалиев қазір тағда допты міне енді бұл жол ойынға қосады. Тағда қайда шабуылға қосылу керек. Әуелете бас және Әдиябіш. 25-24. Әдиябіш міне. Бабков допты ойынға қосатын бірінші аймақта болса, өзі 4-тен кеп тамаша соққы жаса. 4-ші аймақтан келіп міне. Қабылдады. Кім жасайды? Кім жасайды? Шешу соққына. Ойын жалғасады ары қарай. Жалғасады. Кирилл Красневский. Красневскийдің соққысы еді. Және қателесті міне Әдиябіш бұл жерде. Тағы да 26-24. Осылайша Алтай волейболшылары бұл кездесудің үшінші партиясында да қарсыласынан басым түсті. Ойын аяқталды, есеп 3-0.